Қазақстан президентінің ұсынысы бойынша жаһандық ядролық қауіпсіздік саммиті Гагадағы басқосудан кейін де жалғаспақ. Вашингтон және Сеул саммитінен кейін бұл келіссөздер Гагада аяқталуы тиіс еді. Бірақ Нұрсұлтан Назарбаевтың пікірінше әлі де шешілмеген мәселелер көп. Нидерландыдан оралған отандық ғалымдардың айтуынша, бұл бастама биылғы саммитке қатысқан 47 мемлекет өкілдері тарапынан жан-жақты қолдау тауып 2016 жылы маңызды келіссөздерді Вашингтонда жалғастыру ұйғарылды. Халықаралық басқосуда талқыланған басқа да өзекті мәселе жайында Асқар Серғалиев баяндайды. Әлемде ланкестік шабуылдар басылмай жатқан заманда жойқын қарудың қарағол қылмыскерлердің қолына тимеуі басты мақсаттардың бірі. Алайда бұл компания мемлекеттердің бейбіт ядролық бағдарламаларын іске асыруына шектеу қоймауы тиіс. Гага саммитінде Қазақстан басшысы әріптестерін осы мәселеге ерекше ден қоюға шақырды. Ядролық қарусыз бейбіт өмір орнату идеясымен айдай әлемге танылған Қазақстан президентінің баяндамасын әлем қауымдастығы ерекше ықыласпен тыңдап, саммит аясында маңызды шешім қабылдады. Ядролық отын банкын, халықаралық банкын осы Қазақстанда орналастыру туралы шешім қабылданды. Қазіргі кезде осы халықаралық атом энергия агенттігі мен Қазақстан арасында келіссөздер жүріп жатыр. Осы жылдың аяғына дейін осы келіссөздер аяқталып, ядролық банк Ульба металлургия зауытында орналастырылады. Бұл Қазақстанның ядролық қауіпсіздікке қосқан тағы да бір үлесі деп айтуға болады. Бүгінде ядролық материалдардың қауіпсіздігі индексінде Қазақстан беделді 15-ші орында тұр. Оған елдегі саяси және экономикалық тұрақтылық, заңдардың жұмыс істеуі және сыбайлас жемқорлыққа қарсы қолданылып жатқан шаралардың тиімділігі себеп. Сондықтан елбасының Орталық Азия мен таяу шығыста ядролық қарудан бос аймақтар құру туралы тағы бір игі бастамасы да әлем алпауыттарының қолдауына ие болды. Осы батыс елдерінің бізге деген сенімінің тағы бір белгісі ретінде ақш президенті Барак Обама мен біздің елбасымыз арасында келіссөздер өтіп екі ел бірлескен мәлімдеме қабылдады. Осы тұрғыда екі ел арасында қарым-қатынас жалғаса береді. 2010 жылы Вашингтонда басталып, 2 жыл өте Сеулда жалғасқан ядролық қауіпсіздік саммиті биыл Гагада аяқталуы тиіс еді. Алайда талқыға салынған мәселелер аса өзекті болғандықтан Қазақстан президенті бұл форматты алдағы уақытта да жалғастыруды ұсынды. Осылайша келесі саммит 2016 жылы Вашингтонда, ал одан кейін Астанада өтеді деген сенім бар. Асқар Серғалиев, Ерлан Әбжанов, Алматыдан.